Бағы өстүрүү каналы Асалам алейкум туғандар! Көпчіліңіздерді мына ушундай суроо жашап келет гилас чоңойгондон кейін қиы астын көм салыш керекпи же көмбөй керек керекпи деген суроо азыр біз сіздермен менен ошол суроого жооп көр көрөлү алдыбызда 15 жаштағы гиласты көріп тұруға болады. мына ушул гилас асты кыйып асты көмілген емес. Сіздерге кадимкидей көрүнүп турат деп Бұл кокон гилас асты перевой подвой мынакей кара гилаз кадимкидей башташкан жер билинип турат мынакей бул кичине бойдон калган дагы бул чоң бойдон калган мен менин муштумума салыштыра турган болсок мұныке. Гелас 15 беш жылы өтө чоңоюп кеткен эмес бул тезе өсүүчүгө кирет ке Емі көмүлгөн гилазды көрөлү Бұл көмілген гилас подвой көміліп кеткен көмүлүп кеткенден кейін, атайын өзден кейін. мына ушундай тамырлар ата баштаган эми гиласты салыштырайлы мүнікі. Мен менин муштумума салыштырса мұны бул уже өтө эле чоң мына достор көрдүк эгер подвойду көмө тұрған болсо? анда кокон гиластын тамыры іштей баштайт Бұл чоң дарақ боло алат а егер подвойды көмбөй тұрған болса, анда ал жетиштүү чоңое албайды. Егер сіз көп түшүм алам чоң дарақ қылам дей турган анда гиластын ұланған жері кендеге бүткенден кейін, 5-10 жылдан кейін, 10 жылдан кейін. Ошол қиылған жерді көм салсаңыз, мына ошондай тамырлар шығат тағын. Ішке түше Бұл дерлік бий көсісі өтті чоң дарақ болу алады. Айгерде ұланған жерді көмбе қойсаңыз, анда мұнчалық чоң дарақ болу албайды. Себебі, вишнянын өзінің ғана тамыры иштейт бұл жерде жана көрдіңіздер? ошон үчүн көмүш көмбөш бул сіздерден чоң дарақ кылам десеңіз аранда көміңіздер. Егер чоңойтпойм десеңиздер анда аранда көмбейлі қойсаңыздар болады. рахмат тынч болуңуздар